Қазақ жауынгері Ратай Сұлтанбековтің қабыры Германиядан табылды. Осы жылдары майдангердің туған туыстары ол жайында мәлімет жинаған. Соңғы мұрағаттағы жазба қазақ баласының 45-ші жылы Берлин түбіндегі ұрыста қаза тапқанын дәлелдейді. Мұнараға 70 жыл салып Ратай Сұлтанбектің жақындары Германиядағы бауырластар зиратында жерленген ата бабасының бейітіне барды. Ратай Сұлтанбековтың отбасы бұл қуанышты күнді 70 жыл бойы күтті. Енді міне Берлиннен 80 шақырымда орналасқан зиратқа келіп, бауырларына Құран бағыштауға мүмкіндік алды. Аллаху ахад, Аллаху самад. Аллаху ахад, Аллаху самад. Лам йалид, лам йулад, лам якун лаху. 20 жастағы Алматы медициналық институтының студенті Ратай Сұлтанбеков хирург болсам деп армандапты. Алайда сұм соғыс оның қолына қару алғыз. Майданда ерлігімен көзге түскен жас сарбаз алдымен взводты, кейін ротамен бүтін бір батальонды басқарды. Бірінші Беларусь майданының шебінде ол барлық ұрысқа қатысқан. 45-ші жылдың сәуір айында гвардия майоры Сұлтанбеков Одер өзенінен өтер кезде қаза тауыпты. Бауырымыздың жатқан қабырын іздеп осы бір 30 жыл көлемі болды іздеп атырмыз. Бұл кісі үлкен ер үстінде қаза тапқан кісі. 20 жасында майор атағын ие болып, 20 жасында батальон басқарып, үлкен дәрежеге жеткен азамат еді. Әлі күнге дейін хабар ошарсыз кеткен сарбаздар жоқ емес бар. Олардың туған туыстары үміт үзбей жақындарын іздестіріп жатыр. Соңғы 6 жылдың ішінде Германиядағы обелиск қоғамының еріктілері мыңдаған сарбаздың мәйітін тапқан. Мұнда жерленген барлық сарбаздың отбасы барына сенімдімін, бірақ бәрінің бірдей Германияға келуге мүмкіндігі жоқ. Сондықтан еріктілер әр апта сайын қабір басын тазалап тұрады. Заманымыздың тыныш болуын тілеймін. Менің балаларым дәл қазіргідей бейбітшілікте өмір сүргенін қалаймын. Осыдан 70 жыл бұрын адамзат тарихындағы зұлмат соғыс аяқталды. Қан майданнан менің де атам оралмады. Бұл күн бәріміздің жадымызда мәңгі. Немістер өз тарихындағы қаралы бетті өшіріп тастаған жоқ. Сонау қасіретті 40-шы жылдар бәрінің есінде. Тұрғындар жыл сайын кеңес жауынгерлері жерленген бауырластар зиратына гүл қояды, тағзым етіп, әлемде тыныштық болуын тілейді. Әсел Ауданбаева, Шолпан Найманбаева, Германия.